Шахармызда дәстүрлі арт-алаң фестивалі шымылдығын түрді. Алматылықтар шығармашылық ұжымдардың өнерін тамашылап, өздері қатысуға да мүмкіндік алды. Еске сала кетсем, биылғы арт-алаң жобасына бірқатар өзгерістер енгізілген, енді әр шара белгілі бір тақырыпқа арналатын болады. Мәдениет шара орталық мәдениет және демалыс саябағын өнерпаздар ордасын айналдырып, қарашаның көңілін бір көтеріп тастады. Кештің басты қонағы Франциядан келген белгілі Кури Леру тобы болды. Шығармашылық ұжымның өткізген әрбір концерті музыкалық ырғағымен ерекшеленіп, ғаламат шоуға айналатын анық. Әртістер алматылықтарға арнап, қыркүйекте тұсау кесілетін күйтабақтарындағы жаңа әндерін орындады. Қала тұрғындары мен қонақтары күнде бола бермейтін думанды шын көңілмен тамашалады. Мұндағы атмосфераны сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Біз ұзақ жолдан шаршап келгенімізбен жиналған қауым оң энергиясын сыйлады. Алматыға біз алғаш рет келіп отырмыз. Әсем қаладан алған әсеріміз ерекше. Ашық аспан астында өткен шараның бұл жолғы тақырыбы кинематография болып отыр. Оның аясында алматылықтарға отандық препод көркем фильмі көрсетіліп, кинотуындының шығармашылық ұжымымен кездесу ұйымдастырылды. Сондай-ақ шаһар тұрғындарын арналып көрме мен шеберлік сабақтар өткізілді. Қала тұрғындары мен қонақтары мәдени бағдарламаны тамашалап қана қоймай, оларға еркін араласып, ән айтып, би билеп, қолөнер бұйымын жасауға машықтанды. Дүбірлі думанға шаһар жұртшылығы белсене атсалысуда. Фестивальді ұйымдастырушылардың пікірінше, әртістермен бірге қала халқы да өз өнерін паш етуге құштар. Арт-алаң фестивалі осымен үшінші рет өткізіліп отыр. Дүбірлі думан бүгінде шаһар тұрғындарының сүйікті шарасына айналып отыр. Өткен жылы әр ауданда мың адамнан, яғни жалпы саны 3000 көрермен жиналса, биыл ол көрсеткіш 2 есеге артты. Кезекті шара 26 шілде күні Алатау, Жетісу және Түрксіб ауданында өткізіледі. Перизат Көмекбайқызы, Дидар Исаев, Алматы телеарнасы.